Облыстық аналар кеңесі 2013 жылдан бастап жұмыс істейді. Оның құрамында 400-ге жуық адам бар. Кеңес қоғамдағы әйелдер мен балалардың рөлін арттыруға, отбасылық құндылықтарды насихаттауға бар күшін салып жүр. Бүгін кеңейтілген отырысқа аудандық аналар кеңесінің төрағалары жиналып, жұмысты орындады. Қиындыққа тап болған келіншектерге көмектесіп отбасындағы бірлікті сақтау. Бұл тұрғыда өңірдегі аналар кеңесі 2013 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Қазір ұйым мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасы аясында түрлі кездесулер өткізіп, меморандумдар жасауда. Жалпы мамандар әйелдерге жеке консультативті көмек көрсетумен қатар балаларды да назардан тыс қалдырмайды. Жастармен көптеген жұмыстар істеліп жатыр. Ол патриоттық сезімдерін нығайтуға сондай көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Енді алдымызда профориентация дейді ғой. Профориентация бойынша квест өткізгіміз келіп отыр, жоспарлап отырмыз. Сол алға қойған мақсаттар көп, жұмыстарымыз көп, бәрін іске асырамыз. Ендігі жылы мәдениеттана, мәдениетті ұлт жобасын жалғастырамыз. Бүгінгі бас қосуға өңірдің түкпір-түкпіріндегі аналар кеңесінің төрағалары келіп отыр. Шалақын ауданындағы ауылдық округтер бойынша 18, Сергеевкада 3 ұйым жұмыс істейді екен. Биыл аталған ауданда отбасындағы берекені нығайту мақсатында бірсыпыра шаруа атқарылған. Нағима Біләлеваның айтуынша, жас отбасылардың ажырасуы өзекті болып тұр. Ерлі зайыптылардың проблемасын шешуге көмектесу үшін арнайы психологтар тартылған. Наша задача. Біздің басты мақсатымыз отбасындағы күрмеулі мәселені бір жақ ету. Егер ана бақытты болса, үйде тыныш, бала да шат болады. Сол үшін келіншектерге көп көңіл бөлеміз. Әлеуметтік аз қамтылған отбасылар да көмекке жүгінеді. Балаларды мектепке даярлау үшін меценат кәсіпкерлерді табамыз. Биылдыққа 30-ға жуық отбасыға қолдау көрсетілді. Аналар кеңесінің құрамында 20-дан астам этномәдени орталықтың қыз келіншектері кірген. Құрылған ұйымның ерекшелігі де осында. Бүгінгі кездесудің ерекшелігі балалар зорлық-зомбылыққа қарсы акцияға байланысты өз суреттерін салып көрсетіп жатыр. Әрине олардың ойлары бізді таңғалдырады. Соның бүгін қандай бала, қандай сурет салды, қандай орынға жеңімпаз болды, соның қорытындысын біз жасаймыз. Болашақта аналар кеңесінің ең басты мақсаты әлемде бейбітшілікті сақтау. Қазақстан Республикасында ұлтаралық келісім мен бірлікті нығайту үшін әр әйел өз жұмысын, өз мәдениетін, өз табиғи ақылын салу керек деп мен ойлаймын. Жиында аналар кеңесімен бірлесе жұмыс істейтін жандарға алғыс хаттар табыс етілді. Сондай-ақ республикалық ертегі жазу байқауының жүлдегерлері де марапатталды. Үздік шығармалар жинаққа енбек. Айнұр Досан, жаңалықтар қызметі.